Армысыздар агайын, тікелей эфирде анығын айтқанда хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біз бүгінгі хабарымызды жоғарғы оқу орындарындағы білім сапасы тақырыбына арнағалы отырмыз. Студиямыздың қонағы Білім және ғылым министрлігінің білім және ғылым саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің төрайымы Гүлзат Көбенова. Қадірменді Гүлзат ханым, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді жақында ғана ақпарат құралдарында жарияланған ақпарат, осы үш жоғарғы оқу орнының аккредитациясы кері қайтарып алынған екен. Олар қандай себептермен қайтарып алынды, оларда қандай заң бұзушылықтар болған? Енді мен ең бастысы мына жерде айтқым келетіні, дұрыс түсіну керек, аккредитация дегеніміз не, тексеріс дегеніміз не, заң бұзушылықтар қандай болады екен. Негізінен мына білім сапасын бақылаудың, сырттай бақылаудың екі түрі бар. Біреуі мемлекеттік бақылау, біреуі тәуелсіздік бақылау. Мінекі мемлекеттік бақылау біздің тарапымыздан жүреді, комитет тарапынан кәсіпкерлік кодекске сәйкес, алдында өзіңізбен айтқандай, сол бағытта жалғастырамыз. Тексеру жұмыстарына қаншалықты оқу заңнаманы дұрыс орындап отыр. Ал екінші бағыт, тәуелсіз бағыт, бұл аккредиттеу органдары. Аккредиттеу органдары, олар халықаралық стандарттарға сәйкес, өздерінің стандарттарына тексереді. Қаншалықты бұл ұйымдар білім сапасын қамтамасыз етіп отыр. Бүгінгі күні Қазақстанда 11 аккредиттеу органдары жұмыс жасайды. Мінекей ережеге сәйкес аккредиттеу органдары егерде ұйымдар ережені сақтамаса, тиісті жұмысты атқармаса, бір жерде сәйкестіктер болса, олар міндетті түрде уәкілетті органды хабарландыру керек. Мінекей сол себептен де бізге министрлікке осындай хабарлама келіп түсті. Үш жоғары оқу орнының аккредитациясы тоқтатылды деген хабар. Себебі бұл жоғары оқу орындары аккредиттеу органдарының стандарттарын орындамаған. Аккредиттеудің өзінің сатылары бар. Ең бір бастысы, аккредиттеуге шыққанда сыртқы эксперттер барып тексереді. Қаншалықты оқытушылары білім сапасын қамтамасыз етіп отыр. Студенттермен кездеседі, жұмыс берушілермен кездеседі, оқытушылармен әңгімелеседі. Оларды қаншалықты қанағаттандырып отыр бұл білім сапасы. Мінекей сол ережеге сәйкес тиісті жұмыс жүргізу үшін аккредиттеу органдары, өкінішке орай, бұл жоғары оқу орындардан тиісті мәліметті ала алмаған. Аккредиттен кейін берілген ұсыныстарды қаншалықты орындары, ол туралы да ешбір ақпарат жоқ. Сондықтан да мына ережелерді сақтамағаны үшін олар осындай шешім қабылдауға мәжбүр болған. Мінекей сондықтан да осылай аккредиттеу органдары өз тарапынан орындап ережені хабарландыру жасады. Сол ақпараттың ішінде мен осы ақпарат құралдарында жарияланған мәліметтен оққаным, олар тіпті ғимараттарына сол тексерушілерді кіргізбеген деген де мәлімет шықты. Сол рас па? Олардың ондай мүмкіндіктері бар ма? Неге олар ондай заңға қарсы әрекет жасайды? Бұл түсініксіз жағдай. Енді бір жағынан біздер айтып отырық қой, мемлекеттік тексеріске де олар кедергі жасайды. Мысалы, біздің комитет тарапынан тексеру комиссиялары барған кезде де осындай фактілер болды. Сосын сотқа жүгінгенбіз, сот нәтижесінде бұл соның ішіндегі кейбір жоғары оқу орындары әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Енді түсінікті, мүмкін қаншалықты оқу процесін ұйымдастырды, енді білмейміз. Себебі жоғары оқу орнына мүлдем кіргізбей отыр. Ал енді аккредиттеу органдарын кіргізбеген, ол да түсініксіз жағдай. Бұл жерде несін жасыратындай бар. Аккредиттеу органы, ол ең бастысы, білмедім енді. Бұл жерде мен айтқым келгені, аккредиттеу органының ең басты мақсаты көмектесу. Олар барғанда, олар тек әшін тексермейді, олар міндетті түрде өздерінің ұсынымдарын беріп кетеді. Мінекей осы бағытта жұмыс жасаңыздар, мына жерін сәйкестендіру керек. Қазіргі заңда осылай өзгерістер, немесе халықаралық деңгейде осындай жаңалықтар бар. Енді сондықтан аккредиттеу органдарын кіргізбеу деген ол түсініксіз. Оған енді бір заңды түрде шара қолдануға болмай ма? Енді әрине заңнамаға сәйкес барлық бәрде қарастырылған. Бүгінгі күні біздің ақпарат бойынша жоғары оқу орны мен аккредиттеу органының арасында сот процесі болатын сияқты. Енді нәтижесіне қарай ары қарай көреміз. Енді бұл аты шулы үш жоғары оқу орындарының аты жөндерін айта кетсеңіз, енді халық біліп отыру керек. Енді атадық бұл жоғары оқу орындарының атаулары. Соның ішінде Орта Азия университеті, Ақтау гуманитарлық техникалық университеті және Астана университеті.
осы үш университет қой. Иә, үш университет ке қатысты осындай хабар. Бұлай қарап отырсақ, үшеуде осы білім нарығында көптен бері келе жатқан жоғарғы оқу орындары. Енді бұлардың енді әрі қарай тағдыры қалай болады? Енді аккредитация кері қайтарып алынғаннан кейін бұлар енді ешқандай диплом бере алмайды. Тағы да қандай оларға осындай талаптар қойылады? Я, әрине, ең бастысы, бұйылдан баста барлық жоғары оқу орындары өз үлгісіндегі дипломдарын береді. Ендігі алдағы уақытта мемлекеттік үлгідегі диплом бәрінде бұрынғыдай бірдей болмайды. Енді, иә? Иә, енді бұрын бәріміз қалай, қандай жоғары оқу орнына түссек те, бәріміз бір дипломды аламыз. Иә, иә. Жұмыс беруші тек қана жоғары білім болса болды дейді. Енді алдағы уақытта әрбір жоғары оқу орны брендінің өзінің репутациясын мен ойлаймын, ойлану керек. Әрине. Себебі дипломға қарап жұмыс беруші ойланады. Мен осы жоғары оқу орнының тілегін қаншалықты менің талаптарыма сай келеді, қаншалықты оның жұмысы біздерді қанағаттандырады деп ойланады. Сондықтан да мен ойлаймын, осы жерде жоғары оқу орнының басшылығы да ойлану керек. Қаншалықты біз қамтамасыз етіп отырып, жауапкершілікті сезіне отыра. Екінші жағынан мен ойлаймын, студенттер де түлектер де ата-аналар да ойлану керек, себебі осы дипломмен келешекте балам қайда барады, қалай жұмысқа орналасады. Ол бір. Екіншіден, енді биылғы түлектерді айтатын болсақ, әрине, аккредитацияны алмаса, осы оқу процесі аяқталғанға дейін онда жоғары оқу орны әрине дипломды бере алмайды. Себебі заңда нақты бекітілген өз үлгідегі дипломдарды беру үшін жоғары оқу орындарында лицензия болу керек, және аккредитация болу керек. Сонда аккредитациясы қазір олардың жоқ, енді олар диплом бере алмайды ғой. Бүгінгі күні жағдай осылай. Енді әрі қарай олар егер де қайтадан тапсырып, құжаттарын өткізіп, егер де сапаға сай болатын болса, онда аккредитацияны қайтадан алу мүмкін бе? Енді осы оқу процесінің аяқталуына мінекей 1-2 ай қалды ғой. Осы 1-2 айдың ішінде мәселе шешілсе, енді бұны әрі аккредиттеу органы өз жауапкершілігіне алса, уақыт көрсетеді. Бірақ бүгінгі факт жоқ аккредитация. Сондықтан да студенттер ойлану керек. Ал енді студенттер ойлану керек болғанда, олар не істеу керек? Басқа жоғары оқу орындарына ауысуға мүмкіндік бар. Қазір осы екі айдың ішінде тез ауысу керек па? Ауысуға мүмкіндік бар. Заңнама аясында егер де өтініш білдірсе, бәрі де қарастырылады. Сосын қандай мамандық бойынша оқиды, қандай курста оқиды, бәрін де қарастырып, жалғастырып, басқа жоғары оқу орнына ауысуға болады. Енді бұл қазір енді былай қарасаңыз, ата-аналарға да, студенттерге де өте ыңғайсыз жағдай екен. Шынымен де енді бір 3-4 айдан кейін оқу орындарының маусымы да аяқталады ғой. Сол кезде мені диплом алайын деп жатқан балалар болуы мүмкін, жастар болуы мүмкін. Оларға да қиын жағдай туындауы мүмкін ғой. Сондықтан да олар енді қазір дереу құжаттарын бәрін алып үлгереме басқа университетке барып, мысалға жаңа дипломын қорғауға деген сияқты. Сондықтан мен ойлаймын, мына жерде ең бастысы жоғары оқу орнының басшылығы өздері ойлану керек. Қаншалықты балдардың тағдыры сынбау керек. Иә, иә. Бүгінгі күні тез арада осы шешімді қабылдап шешу керек. Аккредиттеу органдарымен, министрлікпен, мүмкін біз тарапымызда бір кеңес керек шығар, қолдау керек шығар. Жан жақта бәріміз отыра келе осы мәселені шешеміз деп ойлаймын. Сонда енді бұл шынымен де жаңағы, егер де бұл шешілмей қалған жағдай болатын болса, бұл енді сол жаңағы мекеменің жаңағы жоғарғы оқу орындарының басшылары бір жауапкершілікке тартылу керек шығар. Бұл енді мысалы қаншама адамның тағдыры, қаншама жастардың тағдыры. Ертең мысалы дипломын ала алмай қалуы мүмкін, басқа университетке ауыса алмай қалуы мүмкін. Осы мәселе қалай болады? Енді оның бәрі де әрине заң аясында шешіледі. Егер де мен ойлаймын, ата-аналар да студенттер де өздері құқықтарын қорғауға құқылы, сондықтан да жоғары оқу орнының басшылығына міндетті түрде осындай өтінішпен келе отыра шешу керек. Жалпы осы білім туралы әртүрлі заңдар бар ғой. Осындай заңдарда болашақта негізі осындай жауапкершілікті қарастыру мәселесі қаралған ба? Бұл мәселе бүгінгі күні нақты бекітілмеген. Бірақ бір жоба, нұсқа бар ма, ұсыныс бар ма? Ұсыныстар бар. Әкімшілік кодексіне осындай өзгерістер енгізіп, осы құрылтайшыларының басшыларын жауапкершілігін нақты белгілейтін. Егер де осындай шешілмеген жағдай болса, мысалы студенттер уақытылы жоғары оқу орнында аяқталмаса, дипломын ала алмаса, басқа жоғары оқу орнына ауыса алмаса, мысалы осындай фактілер болса, осыны бекіту туралы бүгінгі күні ұсыныстар бар. Сонда осы уақытқа дейін бұл туралы ешқандай ереже не болмаса заңдық талап болмаған ғой?
Bu talap memleketlik ölgüdegi diplomda өз үлгідегі дипломдарды да беру және биылғы жылдан бастап өз күшіне еніп отыр. Сондықтан да мінекі биыл біз осындай мәселемен кездесіп отырмыз. Бірақ былтырғы жылда мемлекеттік үлгідегі диплом болған кезде де осындай жағдай болған. Сол кезде Ақтауда, қателеспесем, және Астанадағы университеттерде де бұндай мәселе туындады. Студенттері біздерге арызданып, уақытылы дипломдарын ала алмай, дәл осындай проблема болды. Аккредитациясы болған жоқ. Сол кезде осы бір аккредиттеу органдарымыздың бірі осылардың өтініштерін қабылдап қарастырып, студенттері кешігіріп, бір-екі ай кешігіріп, содан кейін ғана дипломдарын алды. Сол кезде түлектері уақытылы алмаған үшін біздерге қаншама өтініштер болды. Уақытылы магистратураға түсе алмады, немесе жұмысқа бірден тұрып кететіндей жоспарлары болды, жұмысқа тұра алмады. Тек қана тамыз айында ғана шешілгеннен кейін бастап қана осы ары қарай түлектері жұмысқа орналасып кетті. Жақсы, енді қазір алда мына түлектер мәселесі, балалар сабақты бітіреді, мектепті бітіреді, жоғарғы оқу орындарына түсуді таңдайды. Осы қазір әлеуметтік желілерді қарап отырсақ, біздің көбінесе мына Ресейдің жоғарғы оқу орындарының жарнамасы біздің елімізде керемет жүріп жатыр. Олардың ішінде мен мынандай деген ақпаратты көріп қалдым. ОБТ тапсырмай оқуға түсесіз деген бір ақпараттар жүр. Сонда бұларға қандай жеңілдік, оларға тосқауыл қоятын қандай мүмкіндіктер бар? Енді бірінші біз өзіміздің жоғарғы оқу орындарынан түскізуіміз керек қой өз жастарымызды. Ал олар неге Ресейге көп кетіп жатыр? Осыған бір тосқауыл қоятын мүмкіндік бар ма? Енді мен ойлаймын, ең бастысы біздер өзіміздің қазақстандық білім сапасын жоғарылату керекпіз. Ол бір. Екіншіден біздің Қазақстанның білімі туралы оң пікір айту керекпіз. Иә, қаншама жаңалықтар болып жатыр, қаншама іс-шаралар қабылданып жатыр. Тек қана ОБТ-ны өзін қарайтын болсақ, биылғы жылы осы түлектерге жаңа мүмкіндіктер беріп отыр. Грантқа жоғары оқу орнына түсу үшін ОБТ-ны екі қайтара тапсыруға болады. Қайсынан жоғары бал аласың, сол балмен жоғары оқу орнына түсуге болады. Неге? Сондықтан да мен ойлаймын, Қазақстанда бүгінгі күні қаншама жоғары оқу орындары бар. Олар тек қана Қазақстанның деңгейінде емес, әлемдік деңгейде де белгілі өз аттары бар бүгінгі күні. Сондықтан да жоғары оқу орнын таңдауға болады. Жақында ғана осы бір Ресей сарапшыларының бір жақсы мақаласын оқығанмын. Қаншалықты бүгінгі күні Ресей білімі мен Қазақстан білімі салыстырмалы түрде жасаған екен. Сонда бір жақсы ой ұнады өзіме, әрине әр адамның өзінің пікірі бар. Дегенмен сонда ол айтады, ойланатын нәрсе бар. Мүмкін Ресей білімі Қазақстаннан да үлгі алу керек шығар. Себебі Қазақстанда бүгінгі күні осындай жақсы жетістіктерді айтқан екен. Сондықтан мен ойлаймын, біздің Қазақстандық білім бүгінгі күні өзінің де жетістіктері бар, жеткілікті деңгейде білім сапасы бар. Ал жаңа ОБТ дегенді айтып қалдық қой. Биылғы ОБТ-ның қандай бір ерекшеліктері бар? Егер де айтатын бір жаңалықтар болатын болса, көрермендерге ескертетін мәліметтер болса айтып отырыңыз. Енді жақында ғана ОБТ ақылы негізде өтті. Егер де түлектер ақылы негізде оқи беремін, мен үшін маңызды емес десе грант, олар сол сертификатпен оқуға түсе беруге құқылы. Ал егер де мен грантқа түсем деген жағдайда, жаңағыдай 15 сәуірден басталады ОБТ. Сол кезде екі қайта ақысыз негізде мүмкіндік бар. Сол нәтижесінде қай сертификат оң нәтижесі болады, сол нәтижемен түсуге болады. Енді жоғары оқу орындарын таңдаған кезде биылғы бір назар аударатын жайт, педагогикалық мамандықтарға түсу үшін өтетін бал жоғарланды, 75 балға дейін. Бұл бір жағынан енді соңғы жылдары педагогтарға біраз сын айтылды ғой, иә, педагог мамандықтарына төмен балдармен барады, сондықтан да білім сапасы қайдан болады, алтын белгімен бітіретін балдар көбісі экономист болам дейді, заңгер болам дейді, иә, сондай мамандықтарға барады. Ал мына соңғы жылдардың талдау жасасақ, ОБТ-ның нәтижелерін және жоғары оқу орындарына түскенін қуантатын жағдай, қазіргі кезде педагогикалық мамандықты түлектер арнайы таңдайды. Олардың таңдаған балдары да жоғары, түскен балдары да жоғары. Назарбаев зияткерлік мектептінде түлектері біразы қазіргі күні педагогикалық мамандықтарды таңдап жатыр, алтын белгі иелері де. Сондықтан ары қарай да мына педагогтың мәртебесін жоғарылату бойынша бір әсері тиеді деп ойлаймын. Жақсы, енді
жоғарғы оқу орындар түлектерінің бір өзекті мәселесі, мысалы, жұмысқа орналасу мәселесі. Мысалы, дипломды алғаннан кейін тіпті жаңағы жақсы жоғары дипломды сапалы дипломды алған күннің өзінде де жұмысқа орналасу мәселесі өте қиын. Мысалға, осыны реттеудің қандай бір жаңа жолдары бар қазір? Енді қазір бір жаңа бақ, осы бақта бір жаңа жұмыстар бар ма? Өйткені бұл жылда айтылатын, жылда көтерілетін мәселе. Ну, ең бастысы мен ойлаймын, түлектер мына мамандықты таңдаған кезде дұрыс таңдау керек. Жан-жақты ойланып, мен келешекте кім бола аламын, менің қандай қабілеттерім бар және осы таңдаған мамандығым бойынша қайда жұмысқа орналасамын. Биылғы бір жаңалық өте маңызды. Білім туралы заңға өзгерістер енгізіліп, енді осы жоғары оқу орнының грантпен аяқтаған балалар бұрын тек қана мемлекеттік мекемеде жұмыс істеу керек болды. Сондықтан да мүмкін кейбір қиындықтар болғаны да шығар. Енді бұл шектеу алынып тасталды. Енді бітірген түлектеріміз жекеменшік болсын, мемлекеттік мекеме болсын, айырмашылығы жоқ. Ең бастысы бұл түлек мамандығы бойынша жұмыс жасау керек. Алдыңғы 3 жылы міндетті түрде. Неге бұл да өз септігін тигізеді. Келешекте түлектеріміз сұранысқа ие болып жұмысқа орналасады деген ойдамыз. Екіншіден, мінекей бүгінгі күні жоғары оқу орындары ең бастысы жұмыс берушілермен тығыз жұмыс жасауда. Осы бір үлкен мәселе. Бұл өте маңызды. Соңғы жылдары біздің министрлік мына атамекен палатасына тапсырыс беріп, жоғары оқу орындарының рейтингісін жүргізіп отыр. Мінекей сонда жұмыс берушілер жоғары оқу орындарының білім беру бағдарламаларына талдау жасады. Қуантатын жағдай, соңғы 3 жылдың ішінде білім беру бағдарламаларының сапасы жоғарылаған екен 3 есе. Сондықтан да мінеке тығыз байланыста жұмыс жасау отырып, мүмкін бұл да сапаға әсер етеді, себебі жұмыс берушілер нақты бір ұсыныстарын беріп отыр. Қандай бағыттарға назар аудару керек екен, осы экономика саласында бүгінгі күні қандай приоритеттер бар, немесе жаңалықтар бар, жетістіктер бар, мінеке сол негізде жұмыс істеп отыр. Екіншісі, маңызды мәселе, бүгінгі күні кәсіби стандарттар жасалып жатыр. Әрбір экономиканың саласы бойынша осы кәсіби стандарттың негізінде де білім беру бағдарламалары жасалынып жатыр. Бұл да әрине сапаға келешекте біздің түлектердің сұранысының жоғарылауына да әсер септігін тигізеді деп ойлаймын. Жақсы. Енді мысалға жоғары оқу орындарындағы мына мұғалімдердің, ұстаздардың жүктемелері көп, қосымша жұмыстары көп, жаңағы қағазбастылық көп деген мәселе осы оқытушылар тарапынан көп айтылады. Осы мәселені реттеудің жолдары табылды ма? Әрине, бұл мәселе өте өзекті. Өзіңіз білесіз, былтырғы жылы педагог мәртебесі туралы заң қабылданды. Осы заң аясында мұғалімдер, мектептің мұғалімдері болсын, колледждің мұғалімдері, жоғары оқу орындарының мұғалімдері болсын, министрлік тарапынан ең бастысы осы мұғалімдер мен оқытушыларды қағазбастылықтан босату. Осы бағытта министрлікпен біраз жұмыстар атқарылды. Соның ішінде қайталанатын есептіліктер алынып тасталды. Бүгінгі күні егер де ақпараттық жүйеде бұл есептің электрондық нұсқасы болса, қағаз жүзінде толтыратын қажеттілігі жоқ. Негізгі, мысалы, мектеп мұғалімінде екі ғана күнделікті толтыратын өзінің есептілігі бар. Жоғары оқу орындарында да дәл солай өзінің тек қана нақты белгіленген есебі қалды болды. Бәрі де бұл ең бастысы бұл жерде қандай мақсат? Оқытушы өзінің оқу процесімен айналысу керек. Сабақты қамтамасыз ету керек. Сонда сапа болады ғой, дұрыс. Әрине, сол жерде сапа болады. Осындай қағазбастылықтан да және басқа да тиісті емес жұмыстардан босату керек. Мінекей осы бағытта біраз жұмыстар атқарылды. Бұрын мектептерде мысалы жөндеу жұмыстарына тарту, немесе басқа да біраз өтініштер болатынды, бүгінгі күні ең бастысы осы есептерден босатылды. Жақсы. Енді мектеп мәселесінде қозғап қалдық қой. Жақында ғана тағы да бір ақпарат тарады. Мысалға жергілікті жерлерде де, кейбір өңірлерде, 5 өңірде деп айтты ғой деймін. Мына пандемияның кезінде мынау планшет, ноутбук сияқты басқа да құрал жабдықтарды мына онлайнға көшкеннен кейін алу мәселесінде сыбайлас жемқорлыққа жол берген осы білім саласының мекемелері анықталды деген мәлімет жарияланды. Бұл қаншалықты рас және ол тексерулер қалай жүріп жатыр?
Енді біз құзырлы орган емеспіз бұл мәселе бойынша. Бәрі де заң аясында шешіледі. Жергілікті атқарушы орган және құзырлы органдар. Сондықтан бір нақты мәлімет мен сізге бере алмаймын, себебі құзырымда емес. Бірақ негізінде осындай фактілердің болғандығы туралы сізде ақпарат бар ғой, өйткені бұл бүкіл ақпарат құралдарында жарияланды. Енді ақпарат құралдарында жария. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің өкілдері жариялады. Иә. Сондықтан енді жергілікті органдар өздері жұмыс жасайды бұл бағытта. Бұл жергілікті білім беру басқармалары айналысатын. Білім беру басқармалары. Басқармалар айналысу керек. Жақсы. Енді осы жоғарғы оқу орындарындағы мына әр студентке бөлінетін гранттың қаржысы өсті. Осы 1-2 жылдың көлемінде. Бірақ осыған байланысты енді сапада енді сәл болса да өзгеріп жатқан шығар. Бірақ мына ақылы оқудың бағасы да өсіп кетті осыған орай. Мысалға бір бұрындары бір 600-800 мың теңгенің маңында болса, бір жылдық оқу, ақылы оқу. Қазір 1 миллион 200 мың одан да әрі қарай асқан мекемелер бар. Мысалы енді ол гранттың бағасы өскенмен мына ақылы білімнің бағасын өсіру неге осылай тез жаңағыдай өсіп кетті? Оны бір оған бір тосқауыл қоятын мүмкіндіктер жоқ па? Енді грант өссін. Енді ол түсінікті. Бірақ енді мына ақылы оқудың бағасын өсіру қаншалықты жөнді? Ақылы оқудың ақысын белгілейтін жоғары оқу орны өзі 2018 жылы өзіңіз білесіз, жоғары оқу орындарына академиялық, қаржылық, ұйымдастырушылық дербестік берілді. Соның аясында ең бастысы жоғары оқу орындары бұл жерде өздері шешім қабылдайды. Бірақ бекіткенімен сапаға әсер етпеу керек. Мүлдем төмендетуге болмайды, қаншалықты жеткізеді, енді шешім өздері қабылдайды. Мысалы, біздер былтыр Шымкенттегі бір ірі жоғары оқу орындарын жапқан кезде не көрдік? Оқу ақысы 150 мың теңге тұрды, 160 мың теңге аясында. Мысалы, бұл қаржыға қайдан сапа болады? Мұғалімдерге қандай жалақы төлейді, немесе жеткіліксіз оқу әдебиеттерін алама, немесе материалдық техникалық базасын жаңартама, мүмкін оқу ғимаратында жаңартатын шығар. Сондықтан да мінеке ең бастысы оқу ақысын тағайындаған кезде сапаға кері әсерін тегізбейтін болу керек. Бірақ енді шектен тыс жоғарыда қоюға болмайтын шығар. Бағаны. Ну, енді бүгінгі күні мен білмеймін, ондай жағдай гранттан жоғары деп. Жақсы. Енді жақында министр мырза мына диссертацияны жазбай ақ қорғауға болады. Жаңа халықаралық рейтингті журналдарда мақала шықса, егер де PhD докторанттың деген ақпарат таратты. Осыған бір тоқтала кетсеңіз. Мен мына жерде нақты бір түсіндіргім келеді. Себебі кейбір бұқаралық ақпарат құралдарынан оқығаным мүмкін дұрыс түсінбегенді шығар. Бүгінгі күні докторлық атақты алудың екі жолы бар. Бір жолы бұрынғыдай қалыптасқан диссертациялық жұмысты жазып, соны қорғау. Ғылыми кеңесті қорғау. Иә, ол бір бағыт. Екінші бағыт бұл екі Web of Science-тың жоғары Q1, Q2 деңгейінде ең жоғары рейтингі. Сол жерде индексациясы жоғары болса, сол жерде екі мақаласы шықса, және бір обзоры шықса, сол кезде осы жарияланымдармен бірге ол қайтадан диссертациялық кеңеске келеді. Сол жерде негізгі ережелерін қорғайды міндетті түрде. Содан кейін ғана диссертациялық кеңес шешім қабылдайды. Атақ беріле ме, атақ берілмей ме? Мінекі екі жолы бар, бірақ мен назар аударым келеді. Міне, сол жоғары деңгейдегі журналдарда жарияланымдарды жасау үшін оның өзі оңай нәрсе емес. Өте бұл жерде дәлелденген нақты жаңалығы бар. Ең бастысы сен сол осы жарияланымның авторы болу керексің өзің. Мінекі сол кезде ғана жаңалығың болған кезде ғылыми тұрғыдан сол кезде ғана диссертациялық кеңес қарап шешім қабылдайды. Бірақ осы екі бағыт жаңа мүмкіндік берілді. Жақсы. Онда өзіңізге бүгін студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қадірменді ағайын, осымен хабарымыз аяқталды. Әр мәселенің анығын айта білейік. Сау болыңыздар.